Қалайсыздар, құрметті достар? Бүгін біз сіздермен араб халифаты, бірақ әрине бұл 400 жылдардың шамасы. Мына жерде мысалы Сасанилер мемлекеті, Гассанидтер, Лахмид, мысалы Гупта мемлекеті мына Үндістандағы. Мына жақта Батыс Рим империясы, Византия сияқты мемлекеттік құрылымдар бар. Бірақ араб түбегіндегі мына араб түбегі пустой тұр, былайша айтқанда мына аймақтар. Өйткені бұл жерде бұл 400 жылдардағы әлемнің картасы. Және қазір мен картаны өзгертем, 735 жылға қоям. Қараңыздаршы, мына жақта мүлде өзгеріп кетті. Қалайша осыншалықты үлкен территорияны жаулап алды арабтар? Және қашаннан бастап жаулап алды? Және арабтардың күшеюіне не әсер етті? Араб халифаты қалай құрылды? Қалай құлады? Күшеюіне не себеп болды? Міне осы тақырыптың төңірегінде картамен түсіндіретін болам. Сондықтан асықпай соңына дейін тыңдағайсыздар. Алдымен лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз сіздермен араб халифат туралы сөйлесетін боламыз. Сонымен, қазір 400 жылға қайттан қоям. 400 жылға қойсақ, біз Сасанилер мемлекетін көреміз. Бұл аймақтағы ең үлкен мемлекеттердің бірі, империя, яғни парсылар мемлекеті, Сасанилер. Мына жақта Аксум патшалығы бар, Африка жерінде. Аксум патшалығы тіпті мына араб түбегіне де ықпал ете бастаған тұстар. Бірақ арабтар, яғни бұлардың көшпелі тайпалары, мысалы біз өзіміздің ата-бабаларымызды мысалы көшпелі халықтар деп атаймыз, мысалы ғұндар, түркілер деген сияқты, скифтер деген сияқты. Міне арабтың құмды шөл далаларында мекендейтін халықты бұлар бәдәуи деп атайды, яғни даланың тұрғындары. Көшпелі арабтар осы бәдәуилердің ұрпақтары. Біздер мысалы түркілер, ғұндардың ұрпағы болсақ, бұлар бәдәуилердің ұрпағы. Кейіннен бұлар әр шөлде көшіп қонып жүргеннен кейін, яғни оазистен оазиске көшіп қонып жүріп, бұлар солай өмір сүрген, өмір салттары. Өйткені жерінің көп бөлігін құмды дала алып жатыр. Өйткені араб түбегіндегі дамудың өзіндік бір жаңағы тарихы бар. Сонымен араб түбегі қалай күшейді және оған не әсер етті? 570 жылы Мұхаммед пайғамбар Құрайш тайпасында әкесі Абдуллах пен анасы Әминаның отбасында дүниеге келеді. Әкесі туылмай жатып қайтыс болды, анасы 6 жасында өмірден өтті. Атасы Әбдімүтәліптің қолында тәрбиеленіп 21 жасында Хадишаға үйленді. 610 жылы Мұхаммедке пайғамбарлық міндет жүктелді. Оның діні бір құдайлық болғасын, Мекке тұрғындары көпке дейін оны мойындамады. Қазір 610 жылға қоям. Қараңыздар. Арабтар мына жерде Мекке дейтін шағын аймақ пайда болған, Мекке аймағы. Мына жақта Сасанилер мемлекеті. 622 жылы Меккеден Мәдинеге көшті. Бұл оқиға тарихта хижрат, яғни хижрет, көш деп аталады, хижра жыл санауы басталады. 630 жылы көптеген арабтар мұсылмандықты қабылдайды. Қазір біз 622-ке қоямыз. Хижра жыл санауы енді 632-ке қойық. 631, 630. Не қараңыздар. Мына жақта енді Медина деген пайда болған. Медина, Мекке. Екі аймақ. Енді арабтар күшейе бастайды. Жаулаушылық жорықтары басталады. 631. Мекке мен Медина. Үлкен аймақта патшалық пайда болып келе жатыр. 632. Оңтүстікке қарай шекарасын кеңейтті. 633. 633 көріп тұрсыздар, 632 жылы үлкен арабтардың тарихында үлкен оқиға болады. Бұл 632 жыл Мұхаммед пайғамбар қайтыс болып, орнына халифалар билікке келеді. Халифа деген сөз ол пайғамбардың ісін жалғастырушы дейтін мағынаны білдіреді. Қараңыздар, 632. Қараңыздар, 633-ке қойдым. Мына жақта халифат пайда болды. Яғни орынбасарлар, пайғамбардың ісін жалғастырушылар билікке келді. Осылайша халифат құрылды. Енді бұл халифаттың алғашқы 4 халифасы тұсында арабтардың тарихында ерекше орын алады. Бұл 4 халифа. Бұлар Әбу Бәкір. Ол Әбу Бәкір дейтін халифаның тұсындағы арабтардың күшейген
уақытын қараңыздар. 632 мен 634 жылдар аралығында билік құрады. Қазір 634-ке қоямын. Міне. Омар дейтін халифасы келеді одан кейін. Ол 634-тен 644-ке дейін басқарады. Қазір 634 қой мынау. 10 жыл бойынша алға жылжытамын. 644. Қараңыздар. Міне осы Омар халифаның тұсында бұлар мына жақтағы Кавказға дейін хазарлар еліне жетіп келеді. Дербент Кавказ жаққа қарай. Ал мына жақта Ирак жерін, Мосул, мына Бағдат аймақтарын жаулайды. Мына жақта Египеттен өзіне тізе бүктіреді Египетті. Енді 644-ке бірден қойдық қой, біз енді 634-ке қайтадан қояйық. Міне Омар билікке келді. Омар халифа. Әр жылдар бойынша жылжытайық. 634, 635, 636, 637, 637, 638. Міне Сирия аймақтарына жетті арабтар, мына жақта 638, 639. Мына жақта Сасанилердің және Византияның аймақтарына қарай жақындады. 640, 641, 642, 643. Мына қараңыздар, 643 жылдары бұлар Әзірбайжан, мына жақтағы хазарлармен шекараға жақындап отыр. Каспий теңізінің солтүстікке қарай жылжып хазарлар еліне жетті. Осы жақта хазарлармен қырғын шайқастар болады. 643, енді 644-ке қоямын. Міне Омар халифаның дәуірі аяқталды. Омар халифаның дәуіріндегі арабтардың, яғни халифаттың территориясы осындай болды шамамен. Бірақ Сасанилер мемлекеті әлі мына жақта биліктерін ұстап тұр. Енді одан кейін Осман дейтін халифасы билікке келеді. Үшінші халифасы. Бұл 644 жыл мен 656 жылдары билік етеді. Оның тұсында Иранды толық бағындырып, Орта Азияға дейін жетеді. Мына Орталық Азия елдеріне дейін жетеді арабтар. Қазір картаны жылжытамын. 644, 645, 646, 600, көрдіңіз, 646. Мына жақта Византияның ығыстырып шығарды мына жаққа. 645-ке қайттан қойыншы. Қараңыздар, Византия мына аймақтарға билік етіп тұреді ғой. Картаны былай жақындатайық. Қараңыздар. Византия мына жақта Армения, Грузия аймақтарына билік етіп отырған болатын, қазір 646-ға қоямын. Жоқ. Византияны Кіші Азияға қарай ығыстырып тастады. 647, 648, 649, 650, 651. Міне Сасанилер мемлекеті түбегейлі Иран жерін өз қоластына қаратты. Тек Сасанилер мемлекеті бүгінгі Пәкістан жерінде шағын патшалық қана болып қалды. Бір уақыттары мына жағында үлкен аумақты алып тұрған Рим империясын Византиямен иық тірестірген Сасанилер осындай жағдайға түсті. 651. Әлі аяқталған жоқ мына Османның дәуірі. 652. Міне Сасанилер мемлекеті түбегейлі жоқ болып кетті. Мына жақта халифат күшейіп келе жатыр. Бұлар енді Үндістанға қарай жылжиды. 653, 654, 655. Міне Орталық Азия жеріне жетіп келді. 54, 55, 656. Міне бүгінгі мына Өзбекстанның жері шамамен. Өзбекстан аймақтары шамамен. Түркменстан, Өзбекстан жерлері Орталық Азияға келді. Ал мына жақта түріктер, біздің ата-бабаларымыз түріктер қарлұқтар, яғни Жетісу аймағында. Ал мына жақта Тан империясы, Тан династиясы күшейіп келе жатты, қытайлар. Қазір бұлар 751 жылы Атлах, яғни біздің даламызда Атлах даласында, шамамен мына Талас аймағында бір-біріне қарсы сап түсіп тұрады. 751 жылы. Атақты шайқас болады, Атлах шайқасы немесе Талас шайқасы деген атпен тарихтан белгілі. Бірақ ол әлі қазір оны айтатын боламыз. Енді 4-ші халифа, Османның дәуірі аяқталды осымен, 656 мен. Одан кейін 4-ші халифасы билікке келеді. Бұл Әли. Әлидің билікке келген тұсы бұл 656-тан бастап 661-ге дейін. 656, 657,
658, 659, 660, 661. Міне Әли халифаның да тұсы дәурені аяқталды осымен. Бірақ осы Әлидің тұсында мұсылмандардың арасында келіспеушілік басталады да өзара соғыс басталып келеді. Мына халифатта күшейіп келе жатқан халифатта өзара азамат соғыс басталып келеді. Сонымен 661 жылы елде азамат соғысынан кейін билікке Амияттар әулеті келді. Осы азамат соғысы кезінде хазарлар мен Византияның көмегімен Кавказ аймағы арабтардың бақылауынан шығып кетті. Яғни осы азамат соғысы арабтарды одан әрі әлсіретіп жүр. Қазір Амияттар билік басына келді. Міне 662-ге қойып Амияттар әулеті билік басына келді. Осы Амияттар әулеті арабтарды 661 мен 750 жылдар аралығында басқарады. Мына жақта Тан империясы күшейіп келе жатыр. Тан империясы, көріп отырсыздар, біздің даламызға жеткен. Түргештер, түріктер, қарлұқтармен қырғын шайқастар болып жатқан кезде. Қытайлар күшейіп, түріктердің тасталқанын шығарған тұстар. Ал мына жақта арабтар күшейіп келе жатыр. Қазақ даласы бүгінгі осы екі алып империяның текетірес алаңына айналып келе жатқан тұстар. Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан аймақтары, Тәжікстан жерлері. Сонымен арабтар енді азамат соғысынан кейін қайтадан күшейе бастайды. 662. Енді 711 жылы арабтар мына жақтағы Вестготтар жеріне жетеді, яғни бүгінгі Испанияға жетеді, яғни Пиреней түбегіне. Бірақ әлі мына жақта солтүстікте бұрынғы мына Карфаген жерлерінде Византияның билігі сақталып тұр. Қазір картаны алға қарай жылжытам. 662, 663, 664, 665, 666. Енді 10 жылдықтар бойынша жылжыдық. 676. Қараңыздар. Арабтар Үндістанға жетті. Мына жақта Синд, Гуджар, Мультан, Кашмир жерлері бар. Міне Үндістан жеріне. Ал мына жақта бұлар Карфаген жерлеріне жетті шамамен. 686-ға қоям. 696. Мына жақта қайтадан шығыс түрік қағандығы өз билігін қалпына келтірді. Білге, Күлтегін, Тоныкөктердің заманы. Қытайда әйел патшайым У Цетян, яғни Тан әулетіндегі патшайымның билігі басталған болады. Ол өзінің балаларымен таққа таласады. Енді ол өз алдына басқа тарих. Сонымен 696, 706, 716. Міне қараңыздар. Мына жақта енді бұлар Амияттар әулеті түгелдей дерлік Испанияның, бүгінгі Испанияның, яғни Пиреней түбегін жаулап алып үлгерді. 706, қазір Пиреней түбегіне өтеді бұлар 711-де. 707, 708. Міне, бұлар мына жақтағы Танжер жерлеріне келді шамамен. Солтүстік Африканың солтүстік бөлігін айналып өтті. Міне, мына жақта Гибралтар бұғазы тұр. Осы Гибралтар бұғазынан өтеді. Зияд ибн Тарик деген, яғни Гибралтар деген бұғаздың аты осы қолбасшының есімімен байланыстырылады. Жебел ат Тарик немесе Зияд ибн Тарик, яғни Гибралтар сөзі шықты деп есептеледі осыдан. 709, 710, қазір 711-де бұлар Вестготтар жеріне басып кетті. Міне 712. Мына жақта Кордова жерін жаулап алды. Вестготтар әлі тізе бүккен жоқ толықтай. 713, 714, 715. Міне Вестготтардың жері мынадай ғана қалып қалды. 716, 717, 718, 719. Міне бұлар Нарбонна жеріне жетті, яғни мына жақтағы Карлдың иеліктеріне жақындады. Көріп отырсыздар ғой, Карлдың иелігі.
міне Испания жері түгелдей дерлік арабтардың бақылауына өтті. 718 жылы арабтар Францияның оңтүстік аймақтарына жетіп, Францияға қауіп төндірді. Мына жақта Сардиния аралын жаулап ала бастайды. 721, 722. Қазір 732 жылы арабтар Пуати түбінде шайқас бастайды. 724, 720. Көріп тұрсам, мына жақта кішкентай ғана Астурия аймағы пайда болды. Бұл мына вестготтарға қызмет еткен бір жаңағы әскер басының арабтардан азат еткен таулы аймағы. Ең солтүстігінде. Арабтар бұл кезде бұны көп елей қоймайды. Ол не істейді десең, кейіннен жаңағы құлайды деген сияқты. Бірақ осы аймақ кейіннен реконкистаның басталуына себеп болады. Яғни 700 жылдан астам уақыт бойы арабтарды түбегейлі мына жақтан қуып шығам дегенсе, сонау Кристофер Колумб заманына дейін арабтар арабтарға қарсы реконкиста қозғалысы басталады. Яғни мұсылмандарды түбегейлі Пиреней түбегіне қуып шығу идеясы. Бірақ Астурия тіпті ғана елік болатын бұл кезде. Арабтар үлкен қателік жібереді, осы аймақты түбегейлі жаулап алмайды. Қазір 725, 726, 727, 728, 729, 730. Міне, мына жақта франктер мемлекеті. Мына жақта арабтардың иелігі жақындап тұр франктерге. Осы жақта 732 жылы Карл Мартель мен арабтардың арасында қанды шайқас болады. Пуати деген шайқас тарихты өзгертеді. Пуати шайқасы арабтардың Европаға шапқыншылығын тоқтатып тастаған үлкен оқиға болды. Яғни 732 жылы одан әрі қарай жылжымайды. Арабтар Европаға одан әрі жылжымайды. Осымен Европадағы жасалған жорықтар былайша айтқан саябырсыды. Сонымен не керек? Мына жақта арабтар күшейіп жатыр. Тан әскермен қазір кездесті бар. 742-ге қоямын. Қараңыздаршы, Астурия күшейіп кетті. Бағана кішкентай ғана жер еді. Тіпті жоқ еді бұл Астурия. Қараңыздар, 722-ге қоямын. Жоқ еді мына жерде тіпті. Қазір кіттай иелік пайда болады 732-де. 732-ге қойдым картаны. Ал 742-ге қойсам, бұл иелік одан сайын күшейе түседі. Кейіннен бұл жаққа Наварра, Леон, Кастилия сияқты патшалықтар құрыла бастайды. Олар жүздеген жылдар бойы арабтарды осы Пиреней түбегіне қуып шығуға тырысады. Бұл енді кейінгі тарихтары. Сонымен 742-ге мына жақта Кавказ аймағында Дербент жерлерінде Хазар қағанаты мен қырғын шайқастар жүріп жатты. Бірде қазарлар, бірде арабтар жеңіп жатты. Бұл 742 арабтарды қатты әлсіретті. Арабтардың солтүстікке қарай славян халықтарына жасалатын шабуылға тосқауыл қойған бұл Хазар қағанаты. Осы Хазар қағанаты арабтарды солтүстікке өткізбей тастады. Кавказдан әрі өткізбей тастады. Сонымен 751 жылға қоямын қазір. 751. Мына жақтағы 752, 751. 751 жылы біздің Талас өзенінің аймағында Атлах маңайында үлкен шайқас болады. Бұл шайқас Тан империясын әлсіретті. Яғни Тан империясы шайқаста жеңілді Атлах шайқасында. Өйткені Жетісудағы қарлықтар арабтардың жағына шығып кеткен болады. Яғни түркілер арабтардың жағына шығып көмектесіп, Қытай экспансиясын қазақ даласына бүгінгі мына аймаққа таралып кетуін тоқтатты. Мысалы, европалықтар үшін 732 жылғы Пуати шайқасы қандай шешуші рөл атқарса, мына біздің халықтарымыз үшін, түркі халықтары үшін 751 жыл сондай маңызға ие. Өйткені 751 жылғы Атлах шайқасы Қытайдың Арал теңізіне, Каспийге келуін тоқтатты. Өйткені мына Қытай өте қатты күшейіп кеткен болатын. Тан династиясы. Қараңыздаршы. Қазір
100 жылға кері жылжытайыншы. Мына 751 ғой, 651-ге қояйын. Мына қараңыздар. 651-дегі 100 жыл бұрынғы территориясын түркілер жұтып қойған. Мына жақта Қашқарияны жұтып қойған. Енді 661-ге қояйын. Мына жақта біздің Жетісу аймағы, Ыстықкөл жерлерін тұтас дерлік жаулап алған. Қазір мына жақта Пекчені құлатқан. Көгөрені құлатады қазір. 665 668. Міне қараңыздар. Көгөрде жоқ, Пекчеде жоқ. Мына жақта біздің Жетісу жерімізді жаулап алған тан әскері. Міне осы әскермен алғаш 100 жыл алға жылжыдым. Мынау 759, 760, 760 жылдар шамасы. 751. Сонымен не керек? Халифатта үлкен өзгеріс басталады. 750 жылы Әбу Мүслим бастаған көтерілістен кейін билікке Аббасилер әулеті келеді. Міне қазір 750-ге қойсам Амияттар династиясы отыр, иә? Билікте. 751-ге қойсам Аббасилер. Осы Аббасилер династиясы билікке келгеннен бастап араб халифатында үлкен өзгерістер басталады. Араб халифаты, былайша айтқанда, бірнеше мемлекеттерге бөліне бастайды. Әрине ол кейіннен жүретін тарихи оқиғалар, бірақ жайлап енді әлсірей бастайды арабтардың да күші. Өйткені араб халифатынан кейін Бағдат халифаты, Фатимилер династиясы, Кордова халифаты пайда болады, Саманилер династиясы, осындай династиялар пайда болады. Мына жақта мысалы Кордова патшалығы пайда болады. Кордовский эмират, Кордова әмірлігі. Мына жақта Фатимилер династиясы, Тулунилер династиясы, түркі династиялар пайда болады. Осылайша араб халифаты уақыт өте келе әлсірей береді. Қазір мен 10 жылдықтар бойынша жылжытайын. 763 жылғы картаны. 773. 783. Мына жақта Тиарет деген бөлініп шықты. 793. Идрисилер әулеті бөлініп шықты енді қараңыздар. 793. 803 жыл. 803. 813. 823. 833. 843. 853. Бұл тұстары Аббасилер династиясында, мына араб халифатында түркі әулеттерінің билігі күшейе бастайды. Олар қалаған халифын билікке әкеледі, түрік қолбасшылары. Сөйтіп оны, былайша айтқан, марионетка дейді ғой, яғни қуыршақ халифтарды таққа келеді. Сөйтіп өздерінің биліктерін жүргізіп отырады. Мына жақта енді орталығы Самарра болып өзгеріп кетті, Бағдат емес. Осы түркі әулетіндегі қолбасшылар араб халифатында билік ете бастайды. Қазір мына жақта Тулунилер династиясы басталады. Бұл түркі әулетінен шыққан деп есептеледі. Египет пайда болды ғой, Тулунилер династиясы. 893. Қараңыздар, мына жақта Иран, орталық Азия, Саманилер, Қарахан, мына жақта Систан аймақтары пайда болды. Армения пайда болды. 893. 903, 913. Міне Фатимилер әулеті пайда болды мына жақта. 923. Мына жақта Саманилер әулеті күшейді. 933, 943. Буиттер, яғни осы Буит әулеті кейіннен құлағудың жасайтын жорығының алдында күшейе бастайды. Міне қараңыздар. Араб халифаты емес, енді Буиттер әулеті пайда болды. Яғни Бағдатты өз бақылауына алады. 963, 970, 983.
енді 100 жыл алға 10 жылдықтар бойынша алға жылжыта берейінші. Қарахандар күшейді мына жақта. 1003 Ғазнауилер мемлекеті пайда болды мына жақта. Фатимилер династиясы. Яғни Фатимилер династиясы кейіннен бұл жақта Аюбилер әулеті, яғни Бейбарыс сұлтанның дәурені басталады, иә. Мына жақта селжұқтар күшейді. 1043 жылға қойып тұр мынау. Данданакан шайқасынан кейін 1040 жылға. Селжұқтар араб әлеміне билік жүргізе бастады қазір. 1073 қараңыздар, Бағдатты өз қол астына қаратты. Тоғырыл бек, Алып Арслан, Мәлік шахтардың тұсы. Мына жақта селжұқтар, мына жақта Қарахандар әулеті. 1073 1083 селжұқтар одан сайын күшейе түсті. 1093 1103 1113 селжұқтар қайтадан әлсірей бастады. 1133 1143 1153 арабтар әулетінің былайша айтқанда шашырап әбден әлсіреген тұстары. 1173 көріп отырсыздар ғой, селжұқтардың қол астында Бағдат. 1193 қайтадан Аббасилер әулеті өзінің жаңағы мемлекеттілігін қалпына келтірді, бірақ бұрынғыдай қуатты мемлекет құра алмады олар қайтадан. 1203 міне мына жақта Хорезм күшейеді. Қазір Хорезм осы мұсылман әлеміне, яғни былайша айтқанда Иран, Ирак жерлеріне қарай шабуыл бастайды. Міне Хорезм империясы 1213. Бірақ уақыт өте келе бұл жерлерде қазір монғолдардың қол астына өтеді. Мына Хорезм, мына жақта өткені монғолдар мемлекеті, Шыңғысхан империясы күшейіп келе жатты. Қазір 1223-ке қоямын. Қараңыздар, Хорезмді мүлде ығыстырып тастады. Мына жақта Жәләл-ад-Дин Мангуберді шайқас жүргізіп жатыр. Хорезм шахтың баласы. Мына жақта Аббасилер мемлекеті өмір сүріп жатты. Хорезм қазір құлайды. Соған қарамастан. Мына 1223 1233 көріп әлі Аббасилер халифаты бар. Мына жақта Моңғол империясы күшейгенімен Аббасилер халифаты әлі өмір сүріп жатыр. 1243 Моңғол империясы тіпті мына жақтағы славян халықтарын, яғни Киев Рус мемлекетіндегі шағын князьдіктерді жаулап алып, батудың Европаға жасаған жорықтарының өзінде Аббасилер халифаты өмір сүріп жатты. Қазір 1253-ке қоямын. Әлі бар 1253-те Аббасилер. Аббасилер халифатын құлататын бұл Құлағу, яғни Шыңғысханның немересі. 1253, қазір 58-ге қоямын. 54, 55, 56, 1256, 57, қазір 58, 1259. Қараңыздар, 1259-да жоқ Аббасилер. Осымен Құлағудың әскері Бағдатты алып, 1258 жылы халиф Мустасимді өлтіріп, араб халифаты осылайша мемлекет ретінде жойылды. 1258 жылы. Бір уақыттар мынада үлкен аумаққа иелік еткен, сонау Атлант мұхитынан Үнді мұхитына дейін созылып жатқан осындай алып империя құрған арабтардың тарихы осындай. Бүгіндері Сауд Арабиясы мемлекеті осы араб халифатының мұрагері ретінде көрсетіп жүр өзін. Мысалы біз Қазақстан Алтын Орданың немесе Ақ Орданың мұрагері ретінде өзіміз айтатын болсақ, бұлар Сауд Арабиясы мемлекеті сол араб халифатының бір дәуірде атағы дүркіреген араб халифатының ізбасары санайды өздерін.